Ерназар әке мен шешеден ерте қалды. Көлденен келген кесел шешесін алып кетті. Ұзақ уақыт науқастанып, еміне шипа таппаған анасы бауырына басқан Ерназарды әкесіне аманаттады да бұл өмірмен қош айтысты. Жас қалған баланың қамы бар, әйелінің қайғысы ол бар. Омарға ауыр тиді, қайғы ішіне түсіп, ішкілікке де салынды. Тағдырдың қаталдығына төтеп бере алмаған Омар өзі де науқастана бастады. Күйіктің үстіне күйік жамап, әйелінің жылын бергесін жүрек байғұс шыдамады. Ақыры түн ұйқысынан оянбай соғуын тоқтатты. Сорлы бала көзі жәутеңдеп, бір шаңырақта жалғыз қалды. Бұғанасы қатпаған Ерназардың тағдыры не болмақ? Деген елдің сөзі аяушылық танытқанмен жақындарының біреуі бауырына баспады. Жастайынан жетімдіктің қамытын мойнына киіп, нағашы апасының қолына өсті. Жетімді бақтым дегені болмаса, апасы Ерназарды аямады. Отырса опақ, тұрса сопақ етіп, қой соңына салды да қойды. Жастайынан әке мен шешені жұттың деп талай нақыды. Мейірімі ояна қалса, қызымнан қалған көз деп бауырына басып, шерін бір тарқатып алатын кезде болды. Мұндай сәт сирек еді. Ши бұттанып, жусаннан бойы асқаннан бастап қозы бақтырды. Осылайша Ерназардың қой соңындағы өмірі басталды. Таң қылаң бере қара кемпірдің даусы күнмен бірге шығады. Ауыл солай атап кеткен. Қара кемпірдің шын есімі Қарашаш. Бұл үйдің таңы қашан атады. Әй, жетпегір, тұр орныңнан, қой өрісте қалды. Осы сорлымның ұйқысы қанбайды. Тілеуі жаман жетім, енді мені жұтасың, сосын көрінгенің есігін сығалап, тоз-тозын шығып өлесің. Бұл қораның есігін аш, қойды өріске қарай айда, деп зарлап кеп берді. Қара кемпірдің бұл айқайын көрші көлең күнде естиді. Сай сүйеңді сырқыратар сөздері өңменнен өтіп, жаныңды тіліп өткенімен ешкім оның бетін қайтаруға дәті жетпейді. Қарсы келген адамға одан зорғысын ақтарып, қарғыстың не түрлісін, қарша борататын болғасын ешкім араласқысы келмейді. Ал бұл уақытта Ерназар ұйқысынан тұрып, қораға бет алған еді. Оразасын ашып та үлгерген жоқ. Қара кемпірдің аузы жабылсын дегенде үнсіз қораның есігін ашып, қойды өріске қосты. Ұйқысының қанбайтын жөні бар. Кеше түні отардан бөлініп, адасып қалған қойды түнімен іздеген. Таңға жуық тауып әкеп жатқан сол болатын. Сілесі қатып әбден шаршаған. Ерназар күнделікті тірлігіне қайта араласты. Босағада тұрған қара сөмкені мойнына іліп, қорадағы қозы-лақты жаюға аттанды. Оразасын үйде емес, қозыны жайлап жүріп ашты. Қара кемпірдің салып берген қара наны мен бір бөтелке айранды ішіп, жан шақырды. Күні бойы қозының соңында жүріп, терең ойға бататын кезі көп. Шықырына тығып алып шыққан кітапты парақтап әңгіме оқиды. Кей уақытта сабағында қой соңында жүріп орындайтын кезі көп. Әсіресе жалын жұлдыз журналдарын қолына түскен емес. Жазушылардың әңгімесін жатқа айтатын. Оны ауыл балаларының алдында талай мәрте дәлелдеген. Сабаққа кешігіп келген Ерназар мұғалімнің айтқан жанталаса дәптеріне түсіріп қасындағы баладан қалып қалған жерін толықтырып та үлгеріп отыр. Математика сабағы болатын. Жаңа тапсырманы түсініп үлгермеді. Үйге берген тапсырманы мұқият түртіп алды. Қоңырау шалынып, балалар үзіліске шықты. Ал Ерназар болса қалып қалған есепті дәптеріне жазып, есептен шығу жолын зерттеп отыр. Келесі сабақ қазақ әдебиеті болатын. Өткен сабақта шығарма жазып барлығы өткізген еді. Бүгін соның қорытындысын білетін күн. Елмен қатар Ерназарда кім болам деген тақырыпта шығармасын өткізген. Үзіліс аяқталып ішке кірді. Ерназар отырған орнына тапжылмай өткен сабақты аяқтап, жаңа сабақтың кітаптарын алдына шығарды. Сынып іші тыныштық. Барлығы да шығармадан қанша алғанын алаңдайды. Мақсұт ағай журнал бойынша тегін атап, бағаларын айтып жатыр.
Бірі қуанып, кейбіреуінің бағасы төмендеп қалған. Ерназарда үн жоқ. Іштей алаңдап, өзінің жазғанына қысылатындай күй кешуде. Оның фамилиясы Шанақбаев болатын. Тізім бойынша ең соңында. Сыныптағы барлық баладан атып келіп, Ерназарға келгенде сәл кідірді. Ел 2 парақты толтырғанда, Ерназар 6 парақты толтырып жазып жібергенге ұқсайды. Осынша не жазды? Қозы мен қой баққан қосқан ба деп арттағы отырған балалар келекетіп жатыр. Осы сәтте Мақсұт ағай, ал Ерназар, орныңнан тұр, деді. Сен бар арманыңды 6 парақ қағазға сыйғызыпсың. Сенің бағаңды айтпас бұрын мен сені ортаға шақырайын, деп жалғады сөзін мұғалім. Ерназарда ес қалмады. Бір нәрсенің білінгенін біліп, ағайдан сөз естейтін болдым деген қорқыныш бойын билеп кетті. Көзі алақтап, теңселіп, ортаға шықты. Қыртыстанған костюмін қайта-қайта жаза берді. Басын бір сипап, мұғалімге бір қарап, ыңғайсызданып тұр. Өзімен жақсы араласатын Әлиге қарады. Екеуінің сөзі бір, үнемі мұңы мен әңгімесін соған ғана айтатын. Бірақ Әлидің бағасы көңіл көншітерлік. Мен не білдірдім деген Әлиден жәрдем тілейтіндей осы кезде Мақсұт ағай, Ерназар, өзіңнің жазғанын өзің баяндап берсең, біз тыңдайық, деді. Маңдайы тершіп, даусы дірілдеп, қобалжып тұрған Ерназарға мұғалім тағы да қайталай, ұялмай жазған шығармаңды басынан аяқ айтып бер, деді. Осы сәтте Ерназар шығармасын бастады. Мен өмірдің соқпақ жолымен жүріп келе жатқан бір бейбақпын. Алдында арманы жоқ бейшара секілді тұманның ішіндемін. Әр адамның алға қойған мақсаты, қол созып ұмтылатын арманы бар. Сол мақсатқа жеткен кезде сенің кім екеніңді айтпаса да айналаң анықтайтын болды. Менде мақсат жоқ, бірақ арманым бар. Сол арман мені күні түні мазалайды. Бірақ арманның алыс екенін мен қазірден ақ ұғамын. Жалпы арман деген не? Ол қолға ұсталатын, көзге көрінетін нәрсе ме? Егер солай болса, әрбір азамат міне, менің арманым қолымда, деп елге жарқыратып көрсетпейін бе? Ал менде қазір көрсететін өріс пен қойғаны. Мүмкін арман деген осы шығар. Жоқ, бұл арман емес, арман алыста. Оған жету үшін көп еңбектену керек. Талпынып, соған қарай батыл қадам жасау керек. Сонда ғана адам арманына қол жеткізеді. Бірақ менің арманым қол жеткізуім екіталай. Менің батылым жетпейді, мүмкіндік те бермейді. Мақсатына жетпейтін адамға кім боласың деген сұрақты қоюдың өзі әбістік болар. Кім болатынды бір Алла біледі, өмір көрсетеді. Ал шынымен менің кім болғанымды білгіңіз келсе, мен айтайын. Мен шет тілінің маманы боламын. Жаңағы айтқанымдай дәл осы мамандықты армандаймын. Бірнеше тілді меңгеріп, әртүрлі елдің мәдениетін көремін. Өзге елдерді аралаймын. Мен таңдаған мамандық осы. Дүниенің 4 бұрышын көріп, дипломат атансам деймін. Кім боларымды шығармада көрсеттім. Ал кім болатынды өмір көрсетеді, деп шығармасын аяқтады. Дәл осы сәтте сыныпта өлі тыныштық орнады. Ерназардың маңдайынан тер жуып, басын төмен салбыратып, ауыр күрсінді. Шығарманы бұлай жазғанына өкінетін секілді ме, жоқ ішіндегі бар зарын ақтарып, жеңілдеп қалды ма, әйтеуір басын көтермеді. Осы сәтте Мақсұт ағай орнынан жаймен тұрып, бар тыныштықты орнатқан Ерназарды құшағына қысты. Сенің шығармаң өте жақсы. Бағаңды да сондай болады. Сен шет тілінің маманы емес, жазушы болғаныңды қалар едім. Қалай болса да арманыңа қол жеткізуіңе тілектеспін. Орныңа отыр, шығармаңа 5/5 деген баға қоямын, деді. Сол күннен бастап Ерназарға барлық оқушының көзқарасы өзгерді. Ойының ұшқырлығы мен зеріктігін ескерді. Қой соңынан ерген қара бала емес, болашақ маманың егесі екеніне көздері жетті. Осылайша күн өтіп, сабақтағы үлгерімі мен
қойдың кезегін бағып Ерназар күн кешіп жатты. Бір күні кешкісін қой бөлініп келді. Қара кемпір сол түні Ерназарға тыныштық бермеді. Қорадағы қойдың ішінен бесеуі өрістен қайтпай қалған. Түнеу жолы түн жарымына дейін іздеп әрең тауып келген болатын. Бұл жолы да қойды қарамаған жері жоқ. Өрістің әр бұтасын тінтіді. Қойын таппай үйге келіп құлады. Қара кемпірде маза жоқ. Қой кезегін баққан адамнан бір сұрап, көрші қолаңнан мазасын бір алып, Ерназарды жерден алып жерге салды. Сен жетім, қойды таппадың. Бір бұтаның түбінде жатып, ұйқыңды қандырып қайттың ба? Жоқ, әлде құшағыңа қысқан кітаптан бас алмай бос қайттың ба? Қой жоғалғанша сен өзің неғып жоғалмадың? Құдайдың таң атсын өзім іздеймін. Сол қой маған емес, сендерге керек. Мен ертең өлем, малға иелік ететін сендерсіңдер. Өлсем қонағасыма соят деген құнан қойдың жоғалғанын қарасаңшы. Мен кетсем тоз-тозың шығып, елдің есігінде қаласың, деп жер-жебіріне жетті. Іші ызалы Ерназар сол күні-ақ өзіне қол салып кемпірден бұрын өлгісі келді. Әке мен шешеден ерте айырылғанына жанына қатты батты. Егер олар тірі болғанда мына қара кемпірдің қарғысын мұнша естімес едім деген ойы жанарынан жас болып сорғалады. Күндізгі Мақсұт ағайының құшағына басқан ақ мамықтай жұмсақ болып көңілі одан әрі құлазды. Неге ерте кеттіңдер? Осы күні тірі болғанда мен де ел баласы секілді бақытты балалықты өткізіп, Мақсұт ағайымның тапсырған шығармасын арманға толтырмай, кім болатынымды нақты жазар едім. Мені осындай сормаңдай болсын деп ерте кеттіңдер ме? Қара кемпірдің қарғысын қашанғы естимін? Қой соңына салпаңдап қанша жүрем? Армандаған шет ел өздеріңмен кетті ме? Деп өксігін баса алмай көрпе астында булықты. Ертесіне сабақты жайына қалдырып, қой іздеуге аттанды. Қолына өзінің қара сөмкесін алып, ішінен көлшелеп піскен нанның жартысы мен қою айранды құйды да кең даланы бетке алды. Биік төбенің басына шығып, қарға құзыңды бір шолып өтті. Жемтік көрсе топырлап ұшып, үймелеген қарға көзге шалынбады. Іште қой тірі деп ойлады, қарға көрінбейді. Тек қасқыр тартып кетпесе болғаны. Бірақ қойдың сүйегі де жоқ. Қара кемпір маған тыныштық бермес деп күйінді. Терең өзекті жағалап ұзақ жүрді. Ауылдан алыс жаққа кеткен өзі де сезбеді. Әр із шашылған, әр құмалақты бір ұстап көріп, қойдың жүрген бағытын бағдарлады. Кезек баққан бақташының нұсқауы бойынша жүріп келеді. Бір сәтте маңыраған қойдың дауысын естіді. Өшкені жанып, өлгені тірілгенде қуанған Ерназар өзеннің сағасына қарай жүгірді. Жазды суы азайып, көктемде толып ағатын көкөзек бүгін тасып жатыр екен. Жыл сайын арнасы бұзылып, жаңа арал жасап кететін көкөзек бұл жолы да арал жасаған секілді. Жоғалған 5 қойы сол аралда қалып кетіпті. Сәуірдің аяғы болатын. Күн әлі қыза қойған жоқ, су әлі қою және суық. Бірақ Ерназарға басқа амал жоқ. Суық суға түсуге тура келеді. Судан өте алмадым деп үйге барса, қара кемпір көкөзекке өзі лақтыратын жақсы біледі. Ақыры шешініп, арғы қабаққа қарай жүзді де кетті. Көктемнің мұздай суы Ерназардың денесін шымырлатып жіберді. Жағасы тым алыс емес, жаз айы болса еркін жүзіп шығар еді. Тек бұл жолы су мұздай содан болар. Ерназар арғы бетке өткенше тісі тісіне тимей сықылдап кетті. Өткен бойда қойларды сабалап ап жөнелді. Түнімен қара кемпірдің қарғысы бар. Көкөзектің мұздай суы бар. Әбден ашуына тигені анық. Кішкентай аралды қуалап жүріп соққылады. Быдырай қашқан 5 қой соққыдан қашқанымен суға түспеді. Ақыры Ерназар біртіндеп судан алып шығуға бел буды. Бірінші бір қойды судан өзімен бірге толықтып өткізді. Ерні көгеріп қалған Ерназар бұлай көпке бармайтын сезіп от жақты. Аздап денесін қыздырып алып келесі қойды өткізді. 4 қойды өткізіп, соңғы құнан қойға кезек келді.
Тайыншаға жетер жетпес дәу қойдың мойнынан ұстап біраз тұрды. Қара кемпір өлсем қонағасыма соямын деп отыр. Апама емес осы жерді ақ бауыздап тастайын ба? Апамның жазығы жоқ. Күйінгеннен бізге ұрсатты. Ол сорлыға да оңай дейсің бе? Үлкен ұлының бір айырылды. Одан кейін менің шешем, менің әкемнен көз жазып қалды. Соның қайғысын көтеру оңай емес. Енді сен қара қой, апамның қайғысына қайғы қосып қойдың деп іштей күбірледі. Сөйтті де құнан қойдың мойнынан асылып көкөзекке түсті де кетті. Алдындағыдай емес көкөзектің мұздай суы Ерназардың бойын одан әрі тырыстыра түсті. Жарым жолға жеткенде Ерназардың аяғы тартыла бастады. Өзінің салмағына әзер алып жүретін қара қой суға түскенде қырқылмаған жүні одан ары ауырлап жүзе алмады. Мойнына айқастыра құшақтаған Ерназардың қолы жазылмай, қол-аяғы бірдей тартылды. Жан таласып көргенмен ештеңе болмады. Жан даусын шығарды, айғайлап көмекке шақырғысы келді. Бірақ жағы қарысып дауысы шықпады. Көмекке келетінде маңайында ешкім жоқ. Суға батып бара жатқанын Ерназар сезді. Тағдырдың салғанына мойын ұсынып қимылсыз қалды. Сонау күні Мақсұт ағай мен сыныптастарына баяндап берген шығармасындағы арман мақсаты сағым болып көз алдына тізбектеліп өте шықты. Өзі шығармасында жазғандай арманына жетпеді, мүмкіндік те жоқ еді. Ақыры қара кемпірдің қонағасына соямыз деген қара қойын құшақтағанша қойшы бала су түбіне батып кетті.